Житомир 35-ші Болашақ жалпы орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Кульбаева Рахаткүл Данияровна. Бүгінгі қашықтықтан өтілетін ашық сабағымызда ашық деп жариялаймыз. Ашық сабағымыздың тақырыбы мен және табиғат. И дыбысымен әріп. Сабақтың мақсаты и дыбысымен әріпті ажырата алады. Әріпті дыбыспен сәйкестендіре біледі. Сөйлемді бас әріппен жазып, сөйлем соңында тиісті тыныс белгілері қойып біледі. Дыбыстар құлақпен естиміз және ауызбен айтамыз. Әріптер көзбен көреміз және жазамыз. И әрібінен сөздер ит, инерік, пияз, ине, тиын, кит. И дауысты дыбыс. Ши, ти, ек, тек, керек, сирек, иық, қиық, тиын, тиын, е, шие, терек, иске, ине терек шекке, екем терек іске, иық терек жекке. Мұрын, жеті әріп, жеті дыбыс, үш буын. Астында атауларын жазыңдар. Мен аналай Ине, ит, инерек. Әріп екі буын. киік, киік, Әріп екі буын. тиын, Тиын. Әріп екі буын. И әрпін жазып үйренейік, мұқият тыңда. Үлкен жолдың ортасынан сәл төмен қаламыңды қой. Солдан оңға қарай доға жасай отырып, тік төмен көлбеу сызық жүргіземіз де, жазу жолының астыңғы сызығына жете бере, оңға қарай доға жасай отырып, астыңғы сызыққа тигізе ілгек жасаймыз. Бастапқы ілгектен оңға жылжып, қаламыңды қой да, тік төмен көлбеу сызық түсіреміз. Жазу жолының астыңғы сызығына жете бере, оңға қарай доға жасап, астыңғы сызыққа тигізе ілгек жасаймыз. Жазу жолының үстіңгі сызығына қаламыңды қой. Төмен қарай астыңғы сызыққа тигізе ілгек саламыз. Сызықты жалғастырып, көлбей оңға көтеріп, үстіңгі сызыққа тигізген соң, тағы да ілгек жүргіземіз. Самат сабай, и дыбысынан келетін суреттер, инерек, ине, ит. Ит, ине, инелік, ит мұрын. Ит, екі әріп, екі дыбыс, бір буын. Ине, үш әріп, үш дыбыс, екі буын. Инелік, алты әріп, алты дыбыс, үш буын. Ит мұрын, жеті әріп, жеті дыбыс, үш буын. Саламатсыз ба, апай? Мен Сапарбекова Расмина. Көңіл-күйім өте жақсы. Мен Қазақстанымды табиғатыны жасаватырмын. Мына күн. Бұл тау. Бұл ашық аспан. Табиғатын суретте гүлдер, әдемі гүлдер өседі.
Ал мына жақта бұлақ. Және мына жақта жабайы ағаштар өсіп жатыр. Қазақстанымдың табиғатын өте жақсы көрем. Табиғаттан тамаша, көз тоймайды қараса, табиғатты аялап, жүрексіз жараса. Сәлем саған жер ана, сәлем саған нұрлы күн, аман есе болайық, бейбітшілік қалайық.